Амансыздар ма, қадірменді көрермендер, сіздермен бірге сырлы сұхбат хабар мен Ақмарал Ғаниқызы. Түркістан екі дүние есігі ғой, Түркістан ер түріктің бесігі ғой. Тамаша Түркістандай жерде туған түріктің тәңір берген несібі ғой демекші бүгінгі хабарымызды. Түркістан қаласының қала күні мерекесімен Алтын күз мерекесіне орай айтулы датаға арнап отырмыз. Хабарымыздың қонағы Түркістан қаласының құрметті азаматы, Қазақстан журналистер одағының мүшесі ақын Нұрмахан Назар бағамыз. Түркілердің отаны болған Түркістан қаласының бүгін қала күні. Шаһардың келбетін арттырып дамуы барша түркістандықтардың шексіз қолдауымен жаңаруының куәсі іспетті. Бүгінде тарихи қаланы қарымды қаламымен ұштап жүрген ақын Нұрмахан Сейсенұлы. 1944 жылы Түркістан станциясына қарасты номері 33-ші разъезде дүниеге келген ақын өлкетанушы ретінде де танылды. Жерлестерімен оңтүстік жұртына Түркістаным тағдырым, туған жер өскен Түркістан, шежірелі Түркістан, Түркістан нұры әзіреті Түркістан кітаптары мен журналдарының авторы ретінде танымал. Одан өзге Қазақстан Республикасы журналистер одағының мүшесі, Қазақстанның мәдениет қайраткері, Түркістанға еңбегі сіңген төс белгісінің иегері. Амансыз ба, Нұрмахан аға, бүгін біздің сырлы сұхбат хабарына қош келіпсіз. Бүгінгі хабарымызға өзіңізді шақырып отырған себебіміз Түркістанмен бірге түлеген азамат ретінде сізді танимыз. Осы тұста Түркістанның тарихына қысқаша тоқталып ой қозғасақ. Түркістанның тарихы жөнінде қысқаша хабарлама жасауға болады. Түркістанның тарихы, Түркістанның аты орта ғасырдан ежелгі тарихтан басталады. Тарихи жазбаларда Шауғар деп аталған, оның Ясы деп аталған, Түркістан деген кеше 16-шы ғасырда аталған. Осы Шауғар деген мына Шойтөбе деген жер бар сол жерде. Негізі сол жақта қаланған, сосын бірте-бірте соғысқа неге байланысты көше берген ғой. Ең соңында мына Құмтөбеде айтады, Құмтөбеде болған деп. Енді осы орта ғасырдағы ең көне қалалардың біріне жатады, тек қана Қазақстан емес. Барлық шапқыншылықты осы оңтүстік Қазақстан облысы, соның ішінде Түркістан қаласы көрген. Сонау арабтардың кезінде шапқыншылық осы Түркістан жасағаны белгілі. Одан моңғол, жоңғарлардың басып алып, бірнеше айлап, бірнеше жылдап басып алып тұрған. Одан бері кеше мынау патша үкіметі Қазақстанды Орта Азияны өзінде бағындырып алған кезде бұл Түркістан Орта Азиядағы бірнеше қандықтардың да езгісінде болған. Мысалы Қоқан қандығы, Бұхар әмірлігі дейді. Ал енді кеше патша үкіметі басып алған кезде көптеген қирату, ғимараттар, мешіттер бұзылған кезі болған. Бірақ патша үкіметінің кезінде де мынау оң жағында, жақсы жағында айтып өтуіміз керек. Біріншіден мынау әскери казарма деген салған, мынау темір жол Орынбор Ташкент темір жолын сала бастағанда мына темір жол вокзалындай еш жерде ондай вокзал ескі ғимарат жоқ деп бағаланған. Тек Новосибирскіде бар екен осындай әсем архитектуралық осындай ғимарат. Енді одан бергі тарихы қазіргі жастардың, оқырмандардың хабары бар ғой. Түркістан тек қана бір ғана Ахмет Яссауи бабамыздың арқасында ғана емес, мынау ғажап ғимараттың ғана арқасында емес, Түркістанның оған қосымша киелі қасиетті жер болатыны мұнда бабамыз Ахмет Яссауимен бірге оның қасында, айналасында Қазақтың қаншама қандары, батырлары, билері жатыр. Ел үшін, халқымыздың азаттық үшін күрескен қаһарман азаматтарымыз
бабаларыбыз осында жатыр. Соның қадір қасиетіне түсінген, оғынған халық соның Орта Азиядан, Орталық Азиядан, Қазақстанның барлық түкпірінен келіп, осыны қадірлеп, қасиеттеп жүреді. Әсіресе жаз уақытында күн сынып, еменде осы Түркістанға еменде мыңдаған адамдар келіп жатады кейбір күндер, бір күннің өзінде. Енді Түркістанда айта берсе сөз көп, соңғы жылдары мынау тәуелсіздік орнағалы бері елбасымыздың тікелей өзінің пәрменімен, ықпалымен, сосын жанашырлығымен Түркістан қаласының 1500 жылдағы атап өтілді. Тікелей елбасының нұсқауымен, өзінің қатысуымен. Қаншама қала бұрын бір ауданның біздің көз алдымызда бір ауыл селоның орталығында ек болатын. Бұдан мысалы бір 30-40 жыл бұрын. Әсіресе мынау тәуелсіздік алғалы Түркістанға үкіметтің де елбасының да ықыласы ерекше. Әрине ол бір жылда, 10 жылда түгел қала өзгере қоймайды. Бірақ жаңа Түркістан деген жобасы бар. Сол енді баяулап болса да іске асады деп күтіп отыр халық. Қазіргі таңда Түркістан қаласының жәдігер шаһар көне қала ретінде танимыз, барша түркі әлемінің ортақ дүниесі іспетті. Осы тұста біздің Түркістан қаламыздың әлеуметтік ахуалы мен саяси бақылауы, сондай-ақ осы даму экономикалық үрдістегі дамуына өзіңіз ақын ретінде қандай баға бересіз? Бүткіл ел бойынша алғашқы жылдары шыны тоқыраушылықта болды. Бірнеше айлап, айлық ала алмаған жұмысшылардың, зейнеткерлер өздерінің зейнет ақысында ала алмаған, қыстың күні сонау кезек көшеде, аязда сондай жағдайлар болды. Бірақ оның бәрі артта қалды. Енді төрт құбыласы бірдей түгел деп айтуға болмайды. Бұрынғы мен салыстырғанда қаламда қаланың мынау елбасшысы дейміз ғой. Мына әкімдер болсын, белсенді патриот азаматтарымыз бар. Солардың бәрі де мынау қаланың жақсаруына, халықтың тұрмысының жақсаруына септігін жақсы тигізіп жатыр. Әсіресе дәулетті азаматтар бар, олардың ішінде депутаттар бар. Жұрт ойлайды, оның барлығы бюджетте қарала бермейді ғой. Түркістанда іс-шара деген ол үзбей өткізіліп жатыр ғой. Биыл әсіресе жаздан бері мәдени іс-шаралар көп. Түрлі ұлы тұлғалардың, ақын жазушылардың 100 жылдығы деген сияқты іс-шаралар өтіп жатыр. Жалпы пәлен деп жаңа алдына түсіп, бүткіл қалалардың алдында түсіп тұр демейміз. Қадір қасиетіменен соны басшылардың түсінуімен де Түркістан күннен күнге жайнап келе жатыр. Енді оны мойындап көре білуіміз де керек, насихаттай да білуіміз керек. Ал енді сәл пәл кемшіліктер болады, кемшілсін нәрсе болмайды. Бір күнде Москва, бір күнде орнатылған жоқ дегендей, кішкене тазалық жағы болсын, бақылау жағы, осындай жақтан енді кемшіліктер болып жатады. Ол енді соншалықты не демейміз, бірақ әрине кемшілік күннен қол үшін халқымыздың мынау әсіресе мекеме басшылардың жауапкершілігі артуы тиіс. Әзір той ас десең, барлық мекеме басшылар түгел отыра қалады. Алмынанды мәдени іс-шаралар болады, саяси іс-шаралар. Соншалық соларға бір еркіне беріп қойғанда мен қапам. Мектептің оқушыларын толтырамыз залды, мектептің оқушыларымен. Ол іс-шараны көп түсінбейді.
төртінші класс, бесінші класс. Осы бір кемшілік Түркістанға еш жараспайды. Бұрын бірінші басшы қайда жүрсе, барлық мекеме басшы. Ну, қазір енді айтсақ, мекемелер аз шығар. Мекеменің басшысының кем емес қызметтері, кәсіпкерлеріміз бар, азаматтар. Сол көрінбеуі онша біздің патриоттық тәрбиемізге аса неғып жатқан жоқ, тиімді болып жатқан жоқ. Ол оқушыларды қызықтыру үшін, жастарды қызықтырып, отан сүйгіштікке тәрбиелеу үшін алдымен өзіміз, мынау халық мекеме басшылары да айтам, осылар кішкене рухани байлық деген сол мәдениет деген сөз, мәдениет сіңіру. Осы жерлерде кейде онша көп енді мән берілмейді, өйткені бір сондай қазіргі бір жағдайда әлі өтпелі кезең деп жатырмыз ғой. Ол өтпелі кезең болып өте береді жұмыс істемесең. Осындай кішкене тәрбие жұмыстарын нықтап, қаланың елдің басшылары халықтың арасында көбірек болып, сосын өзінің жаңаша идеямен өмір сүруіміз керек. Қай мекеме болмасын, қызметті бір жаңашылдықпенен. Біз қатып қалған бір қырынан ғана күнделікті, не дейді жаңағы орысша текущий дей ма, күнделікті жұмыспен ғана соған қанағаттанамыз. Күнделікті. Ол міндетің сен, ол жоспарланған, үкімет ақша бөлген міндетің. Ал перспективін дейді, алдағы уақытқа қатысты. Бұдан 10 жылдан кейін қандай болу керек біздің істеп жатқан қызметіміз? Халықпен байланыс қандай болу керек? Сондықтан бүгін творчество болып кен жұмыс істеу керек. Жаңа идеяменен идеяшыл болу керек деп ойлаймын. Соның барлығы маяда комплексный коммунистический воспитание. Комплекс коммунистический воспитание деп тәрбиелейді. Сонда секция, комиссия болады не деді. Кез келген мәселеге бір қырынан ғана қара бағалау бар бізде. Әрбір құбылысқа неге жан жақты қырынан бару керек. Мейлі ол шығарма жазасың ба, жиналыс өткізесің ба, митинг өткізесің ба, көрме ұйымдырасың ба. Әйтеуір жа қатып қалған, жаттап алған уағызбенен ол жастарды патриотизм жақсы әсер ете қоймайды. Нұрмахан аға, сұрағымызды жалғастырайық. Өзіңізді құрметті азамат ретінде де танимыз. Жалпы осы қазіргі таңда Түркістан қаласының құрметті азаматы деген атаққа лайықты азаматтарының жұмысы қалай болу керек? Бұл атақты кім болса сол алып жатыр ма деген ой туып жатыр. Осыған өзіңіздің пайымды пікіріңіз білдірсеңіз. Құрметті қала болсын, аудан болсын, оның құрметті азаматына кімдер лайық? Ол азамат облыс көлемінде өзінің жұмысымен, еңбегімен, талантымен міндетті түрде облыс көлемінде танымалы болу керек. Сосын республика көлемінде де оның кішкене өзінің жұмысы, еңбегі көрініп тұру керек. Сонда ғана құрметті азамат. Ал енді былайша не қылсын, құрметті пәленше дей береміз. Айырмасы сияқты. Құрметті пәленше, құрметті аға, құрметті көйке деген. Енді жаңағы халықтан жасырып, болмаса халықтан білімді емеспіз. Естіп жүрміз қазір қадірі қалмады дейді. Таратып, сонау бір жыл, екі жыл келіп, осы жерде жаңағы нәпақанасын тауып дегендей басшы болып істеп кеткендерге, олар кетіп қалғаннан кейін де құрметті азаматтар атағын бергенін білеміз де. Енді өте сосын жаңағы Өмірзақ Әметұлы бір айтқан екен, осы жерде неғып таратып жіберді қой, бір жаңаша неғылу керек ау, бұл атақты басқаша қарау керек ау деп айтқанын естіп едім мен енді халықтан, көпшіліктен. Ондай қолға алынбады. Енді анау да құрметті азамат, еңбегі сіңген, еңбегі сіңбеген адамдар да тіптен осында бір ардагер бар, соған айтты бір күні, бір қарапайым кісі, квартком деген болатын еді бұрын. Сол дейді, әбеке сізді құрметті азамат
Атағын алған жоқсыз ба? Жоғым. Ой, оны деймін, бұл жерді сатамаған дейді. Ой, менде алып алдым депті жаңа. Бірдеңе жол жасадым де, менде алып алдым депті. Енді көрермін кешірсін мені де. Естігенімді. Соған дейін енді келді ғой қазір. Шында енді біреу ақылдасса, тәжірибемізді айтар ек. Ал енді ақылдаспай бір жиында бір жерде кішкене айтып қалсаң жақтырмайды. Осы сондай, психологиямыз сондай қалыптасып қойған. Нұрмахан аға, бүгін Түркістан қаласының торқалы тойы қала күні мерекесі мен алтын күз мерекесі қоса тойланып жатыр. Осы айтуы сәтті пайдалана отырып, түркістандық жұртшылыққа көне қала Түркістанға шашу ретінде өзіңіздің қаламыңыздан туған туындыдан бөлсе отырсаңыз. Түркістанда ұлы күш, сар далада сан ғасырлар оқ ұшқан, сан қалалар шахид болған соғыстан. Аман қалған аманат бұл шаһарда ата-баба армандары тоғысқан. Сенде гауһар рухани қазынам, атыңнан да аламан күй саз оғам. Кітап қала оқып сені бітпедім, қорған-қорған томдар тарих жазылған. Түркі туған, ту көтерген тұранда, тірлік базар қайнап тұрған бұл маңда. 32 кентті қосып Түркістан, Астана боп, басқара боп тұрғанда. Қан шашылған, қандық үшін таласқан, қақ айрылып керей Жәнібек жол ашқан, сол заманда орда болған қазаққа, куә әруақ, куә топырақ, көк аспан. Қанша ғасыр байтақ жерді жат сұрап, тулақ қылды бір-біріне тартқылап. Аңыра қайда, аңырап қалған жоңғарлар Түркістаннан қол барғанда сап құрап. Ер түрікке елін сүйген егемен, жәудіреген жәдігер көз көнеден, таңы атып келе жатқан беу өлкем, Ясауидің әруағы тербеген. Мәдинедей мәйіт толы мекенім, ойғалам да шүкіршілік етемін. Түркі дүние тұтастығын сақтаушы ұлы күштің Түркістанда екенін. Түркістан деп соғады, ең жоғары қысыммен солқылдатып тамырды, туған жерді сүйеммен сығып сөлім қанымды. Туған жерден тыс жерде еркелігім кімге сән, туған елден тыс елде байлап қойса тұрмасем. Туған жерден жоғары елді жерді білмедім, Түркістан деп соғады менің қыран жүрегім. Құзырына Алланың өтсем келіп іреті, жанарымда қалады көк күмбездің сүреті. Нұрмахан аға, алтын уақытыңыздың бір бөлігін бөліп бізге осындай сұхбат бергеніңізге рахмет. Алдағы уақытта да келелі әңгімелерді бірге бөлсеміз деген ойдамыз. Қымбатты көрермендер, сіздер Тұран Түркістан телеарнасымен бірге сырлы сұхбат хабарын көрдіңіздер. Бүгінгі хабарымызда қонақта болған Түркістан қаласының құрметті азаматы, Қазақстан журналистер одағының мүшесі ақын Нұрмахан Назар бағамыз болатын. Келесі аптада қауышқанша аман болыңыздар.